Алматының орталық зиратында жерленген батырлардың бейіттерін өңдеу жұмыстары басталды. Бұл шара Ұлы Отан соғысының 70 жыл толуы мерейтойына орай қолға алынды. Қалалық ардагерлер мәслихатымен бірігіп жасалып жатқан жұмыстар жайлы келесі бейнематериалда. Орталық зираттың ауласынан кірген бетте ортадағы жол бойымен шамалы жүрген соң өмірден озған қазақтың жайсандары мен марқасқалары жатқан бейітін көресіз. Солардың арасында қан майданда жан берген Ұлы Отан соғысы батырларының аллеясы бар. Биылдан бастап осы аумақ күрделі өңдеуден өтіп, жан жағы абаттандырылатын болады. Согласно программе городского акимата, біз қалалық мәслихаттың отырысына сәйкес 207-ге тарта бейіттің басындағы құлпытасты ауыстырып, тозығы жеткендерді қайта өңдеу жұмыстарын жүргізіп болып жатырмыз. Ардагерлер мен қоғам қайраткерлері және ата-бабасы осы жерден жатқан ұрпақтарының көмегімен бірлесіп тастардың дизайнын да шештік. Қазір даңқ аллеясының басты сұлбасы сызылып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Алматы қаласында 5 ірі қорым бар. Биылғы жылдан бастап орталық қорым мен Кеңсай зиратындағы 250-ден аса бейіт ауласы өңделіп, олардың басына мәрмәрден қашылған белгі тастар орнатылмақшы. Проводятся реставрационные работы. Келесі жылы бұйыртса 9 мамыр мерекесіне орай даңқ аллеясында осы бейбіт орталығында ашамыз деп үміттенеміз. Осы жерде жерленген барлық соғыс ардагерлерінің басында бір-бір мәрмәр тастан жасалған белгі тақталары болады. Биыл қалада 200-ден астам тарихи қорым қайтадан жаңартылып, 40-тан аса бейіттің құлпытастар қайта өңдеуден өтсе, шаһарымыздағы солтүстік қорымда 251 белгі тастың сырт келбеті жаңартылды. Самат Нұрланбекұлы, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.